Электронды шылым жасөспірімдерді желіктіруде. Алаңдатары сол, вейп темекінің жарнамасы жарқырап, шылымның бұл түрі еркін сатылымда, балаға қолжетімді болып тұр. Ал мамандар электронды темекінің зиянын айтып дабыл қағуда. Қауіптісі сол, шылымға өскелең ұрпақ, мектеп оқушылары шырмалуда. Электронды шылымның денсаулыққа тигізер залалын дәйектеп, оны еркін саудаға шығармау керектігін айтып, Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығының төрағасы облыстық мәслихат депутаты Ермек Әбілдин Zoom конференциясы арқылы жиын өткізді. Оған медицина, СС, білім және полиция сынды жауапты департамент өкілдері мен кәсіпкерлер қатысты. Ермек Әбілдин айтуынша, соңғы кезде электронды темекі қаупін айтып, ата-аналар да жиі шағымдануда. Сейчас электронные сигареты это... Бүгінде электронды темекілер бұл Альп, Эйкос, вейптар елімізге сертификатсыз кіргізіліп жатыр. Оның құрамын ешкім бақылап жатқан жоқ. Ал дәрігерлер электронды темекі құрамында психобелсенді заттар, ауыр металдар бар екенін айтып ескертуде. Қазірде электронды темекілер мектеп оқушылары арасында аса танымал. Бұл темекіні дүкенде еркін сатып алуға немесе әлеуметтік желі арқылы еш қиындықсыз тапсырыс беруге болады. Жалпы заңға жүгінсек, темекі өнімдері 21 жасқа толмағандарға сатылмауы тиіс. Осы ретте облысымыз бойынша жыл басынан 256 жеке кәсіпкер шылымды жасы толмағандарға саудалаған үшін назарға іліккен. Ал нақты электронды темекіні сатқан үшін 11 кәсіпкер әкімшіліктік жауапкершілікке тартылған. Полиция инспекторы бұл бағытта жұмысты жалғастырамыз, темекі зиянын айтып, оқушылармен де тақырыптық іс-шаралар өткіземіз дейді. Электронные сигареты они не продают. Электронды темекілер негізінде бүгінде азық-түлік өнімдерін сатар дүкендерде сатылмайды. Электронды шылымдар бүгінде сауда үйлерінде жекелей тұрған дөңгершектерде, жекелеген орындарда сатылады. Және айта кетері, осынау темекіні сатар кәсіпкерлердің көпшілігі әкімшілік кодексі мен денсаулық сақтау туралы кодексте көрсетілген ережелерді ұстанбайды. Денсаулық сақтау кодексінде темекі саудалайтын тұлғалар сатып алушының жеке бас құжатын талап етіп қана сауда жүргізуге міндетті. Алайда бар заң бізде орындалмай отыр. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев қазанның 13 күні елдегі өмір сапасын жақсартуға бағытталған 10 ұлттық жобаны бекітті. Жобалар тізбегінде дені сау ұлт, сапалы әрі қолжетімді денсаулық сақтау жүйесі бірінші орында. Енді президент бекіткен осы құжат аясында жауапты құрылымдар электронды шылым саудасына қатысты мәселе көтерер. Санитарлық эпидқадағалау департамент өкілі айтуынша, электронды шылымның ағзаға аса қауіпті болуы ескеріліп, әлемнің 27 мемлекеті бұл темекі қолданысына тыйым салған. Бақыт Құлматова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.